Come on, come on.
Thank you.
эсіктің ұлтан. Айпул, төрем, жақын жағдайын жоқ. Әнәй дайын, бұл жұл басшыларыңызды екінші алқыстардан басын бастауға той төріне шақырамыз. Келіңіздер, тойымыздың екінші бөлімін бастайық. Қадырлағай мен жайсаңдар. Ассалаумағалейкум, қадірменді меймандар. Ассалаумағалейкум, ағайын туыс бауырлар. Ассалаумағалейкум, ханымдар мен мырзалар. Той құтты болсын деп рубашка беріп қойыңыздар.
әлеміне деген шер ойымыздың екінші бөлімінде бастап жатырмыз. Алталашының алдына келіп ауыз толдырып амандасар болсам, ассаламу ғалейкум. Біреулер білет, біреулер білмейді. Базарда ет сататындар сәлем етсіздер ме деп амандасар екен. Базарда ат сататындар салам атсыздар ма деп амандасар екен. Таксистер барыс келіс қалай деп амандасар екен. Саудагерлер кіріс шығыс қалай деп амандасар екен. Ал мен сияқты асабалар екінші автосырғанда жаппай жұртпен ассаламу ғалейкум деп амандасар екен. Ассаламу ғалейкум деп жатсам, уа ғалейкум ассалам деп бір қошым етіп қойыңыздар ендеше. Қазекен той жасауға шебер екен, еңселен елді көрсе мейлен етен. Қазақтың маңдайына тойды жазған, жаратқан ием сенеткен кереметен. Қазекен бір-бірінен хал сұраса, мал жаның аман ба деп келеді екен. Қалын қалай деп қойған сұрағына, сен қалайсың деп жауап береді екен. Ассаламу ғалейкум деген сөзі, Алланың нұры жаусын деген екен. Той берген түркілердің тағдырына, не жетсін алталаштың ән жырына. Ассаламу ғалейкум арта қазақ, Алланың нұры жаусын барлығына деп бастайық ендеше. Ай, бәрекелді, ол болса, құрметті ханымдар мен мазалар, асағалдың қадірлі жақсылар, рұқсат болса, тойымыздың екінші бөлімі тамаша ақылекпен бастағанды жөн көріп отырмыз осы жердегі. Кластастар қауымын ортаға шақырайын, Сейітхан, Қаншай, Бақытхан Тұраш, Қабаш Зылиха, Қарлығаш Тәте, Төлеген Ұлбосын, Қаншай, Әуен Сәбетхан, Сәуле Күләй, Айханым Апатиля. Келіңіздер, кластастар қауымын ортаға шақырайын, билеп-билеп, көңілдірек келейік әрге. Сырластарда әсер етпес түнгі ыстар, бір арудың жүрегінде мен барман. Мен үшін бір жүрегінде бір қыз бар. Біз екеуміз бір бақытқа жетерміз, түлегенмен біз жүректе екенміз. Бәрекелді, рахмет, кластастар қауымы, микрофонды ұсынайын, кімнен бастаймыз? Гомбожа. Гомбожа. Блин, сосед я мой. Она не отгасла, рур спин. А там вереди кем? Упада вереди кем? И кем без сум? И мне, чтобы не рекорд просто деньги. Ем чертона, нам просто замали. Блин, шкентель, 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 Артымыздан қаптар жүрекке ана кетпіш жасын қойып жатыр. Жасына жас қосысын мұқтаны. Елім сау болсын. Бала шағаның қысығын қойып жатыр. Аман болайық. Ал құрметті қонақтар, құрмет достарына мысалы біреуінде біреуінде қазы осы төлеміздің қаласында үш күйеу бала бар. Сол біреу мынасы, біреуінде біреу тоқан. Әлгі біреулер айтады екен, дедің ошақтың ұшында үш ожамыз деп. Үш ожа бармыз. Ал енді мына енді өткен айтпай келешек болжауға да болмайды. Баяғыда төкем оқу бітіріп бухгалтер болып жүр, тоқан оқу бітіріп механик болып жүр. Олар бәріміз де барып субортада жұмыс жасалады, көп көтеріп басамыз. Одан енді тоқан білмеймін, төленің қасында аша өтіріп жүр, тоқан қолды екі аша, сол үшеу бас жүреді. Сөйтіп елде үсі жұмыс істеп жүрсем сіздеміз, енді сол жағыпардан жүрмеген ба? Енді сол жерде Төлен досында енді 70 жыл болды, әлі жетіге беріп салмақ қосқапты, ол штраф төлесі тоқан. Ал енді не дейміз енді, мына тоқан менен Төленді жетіп келген, той жүріп жатырған, мына балаларының, қыздарының, келіндерінің барлығы жиналып, жетіске келгенде осы көп болмысы да, аз болмысы да айтып, туған туысқандарды, жерлеттерді, кластастарды бәрін жинап, басын қосып, той жасап жатырған рахмет. Тоқан өтірігі төленді осы балашағалар қызы өмір, немерелерінің шөгерлерінің ортасында, өсіп дос шарап құда құда ойларының ортасында, өсіп жақылап, өмір өлі шөгер өлі болып, жүре берсін. Ал енді мына құрметті қалайық қойға жайылып жиналған тоқа, тоқанға
Түкі, түлімді, және мұнауын түкен бір мереке оқ отырыз. Аман болыңыздар, бұра жайған дастарқандарыңыз, әрқашын жақсылыққа жайысын, түкі мен сізге енді әл жақсылық дейін, аман болайын, міне. Бізде міне кепіске келдік дейді, артпыз ғарып қартайдық, бізде сіз осыған аларып, сол шаппыға байлап жүрдік, мектеп бітірдік, міне. Өкіметтің жұмысында болдық, міне енді зейнет жасында соның қызығын көріп отырмыз. Мына тойларымыз той боласын, мына өмір жасын ұзақ болсын, тоқыра. Аман болыңыздар, бала-шағам қызығын көріп, мына балаларыңыз үлкен рахмет. Осылай той жасап, сіздерді құрметтеп отырғандарына рахмет. Ал құрметті той иелері, тоқа мен төленді бүгінгі тойларын құтты болсын, тойға, той-тойға жалғасын. Мен бір арыдан айтайын деп тұрмын дегенмен. Мен өзі қоғырдың қызымын, төленінің ең жақын әрпесі болып келемін. Енді төленінің апасында қараша шапаны, жүрек әдені бәрін көзім көрді, қолынан шай ішті, араластық, бұл тас-тас болып шығып тұрмын. Әйтпесе әрпесім ғой енді. Бір қоңыр, қоңырдың ішінде Мәмбет, Мәмбеттің ішінде осы мына амандос төлендіде ең жақынымыз, туысымыз. Ал енді мен енді ана қараша шапамен жүрек әдені көргеннен кейін Көлінді тура соғысылердің өнегесін үлгісін алған ғой, осы балыларын қалай тәрбиеледі, Төлінді енді немере, өз балалар емес, мен кейінгі немерелерін алмастан бастап, өзі тәрбиелеп, осында оқытып, енді тоқанында еңбегі жоқ емес, тоқан бірге жүргенген ғой оның бәрі. Сол іске асып, балалар тәрбиелеп отырған. Өсің өдейін, мына Айгерімнің, Серіктің, Шоқаның бүкіл баласы Төлендінің қолында. Әлгі елдер жазда, жазды каникулда ғана келеді ғой. Ал бұлардың балалар қысқы болсын, көктен болсын, әйтеу бітемәк, бітеме Төлендінің бас салады ғой. Сонда Төлендінің бала жандығы, мейірімділігі бала деген, балаға деген. Енді алмас үйенді міне құтты болсын. Сол енді Төлендіге Құдай Алла Тағала күш қуат берсін. Енді сол алмастың көбіресін бағымға жарасын енді Төлендіге. Ауырма, қалым мен екеуім жүзіге ген, бір жастықта бастарын кәртейсін. Немене мен көбіре көріп, көбіренің тойында отырыңдар екеуім енді. Той-той құласып, сол көбіренің тойында отырайып, көбірені болыңдар. Бар балашаны аман болсын, аманда қарып қалды ол қатып сөйлемін. Бар балашаны аман болсын, өзің де аман бол. Айгерімнің жанында тұр, оның да бар баласын бар. Әлем деген сенде, еңбек төлемімен тоқандық өзі немере баққан. Аман бол, бар баланың ортасында тоқан екеуін ойнап күліп, олардың қызын қызықтап жүре беріңдер. Келіңіздер, естелік сөйлет болсын. Сенсепаттарыңыз табыстай өзіңізді болды осы жерде. Ал кішкене, әлімен бәрі тұрайық, иә. Билет, билет, астарға басын бересін. Бәркелді, оны болса, сіздердің құрметтеріңізге тамашағы салып берейік, ауыздарыңыз әмде, құлақтарыңыз тамаша әнде болсын, осы жердегі ханымдардың құрметіне. Ортаға шығып келесек болады.
деп жатыр енді. Құдағиға ғашық болып қалдыңыз ба? Құдағиға арнап дейді. Ана, көлемді Құдағи 51 жылғы. Луиза Құдағи 51 жылғы, бірақ әлі жабдас қой. Сол кісілерге арнап, аналар туралы өлең айтып бірінші. Әгер анасы бар адам ешқашан қартаймайды. Мекеге екі рет апарсаң да анасы да ақталмайды. Қалай сізге кішкене жүрегіңіз мықты болса тыңдаңыз енді. Ойлаған ердері кеш балашанын айналдым жүрегіңе анашанын балқытып тал бойындай бара жатып аялы сенің ыстық алақаның балқытып тал бойында бара жатып аялы сенің ыстық алақаның балажан мейіріңе қанамыз ба өзіңсің анамыз да анамыз да немере шөбереңді қасың ертіп жүреді осы тұрған аналар арамызда немере шөбереңді қасың ертіп жүреді жүзге дейін арамызда Қанағамыздарды қошымет болсын, тағылым айты қошымет қойыңыздар. Қадырында, қашымет. Мұна дүние жалғанда анадан асысқан жаным барыма. Мейлі көсен, мейлі шешен, анадан туған қандар да, жүрегім менің жұртолғайды, көңілім менің ұрдаймайды, анасы бар адамдар еш қашан қартаймайды. Аналарымыз аман болсын, аналарымыз үшін алдарыңыздағы бокалдарыңызды бір көтеріп қойыңыздар. Бола ма? Шапалақ.
болса, келесі тамаша ақты әйтізгенін арнап беретін осы жердегі алыстағы ағайыннан жақындағы көршім ардық деп көршілер қауымын ортаға шақырайын. Мұрат Мырза мен Нұргүл ханым бастаған Тұраш, Әсия, Әбіш, Айдос, Ләзәт, Әсемхан, Бағлан, Зина, Болан, Назерке, Клара, Чакәді. Келіңіздер ортаға, саны келсе, билеп-билеп, көңілдірек. Әкенді рахмет, көршілер, микрофонды ұсынайын, ақтылайымызды арнайық, кімнен бастаймыз, келіңіздер. Тоқан аға, бүгінді туған адам болсын, тәйіна болсыға сізді күрі бөрін, жәнеке, демірлерін артынан тұғырып, енді дейін басын, рахмет, туған адам болсын. Құрметті ардасырған елдерім бар. Бүгінде өлімді шешеміздің 70-ке келген жасын туған туысымен, көрші көлемімен, бала шарасымен бәріміздің басымызды қойсып бір той-тойлап деп шешкен екен. Рахмет, жүз жасаңыз. Шеше деген себебі Тоқан аға әкемнің құрдасы ғой. Бірге өскен, ал енді мына той-тойға ұласын, Чоқан, Серік, Айгерім, келіндер, сіздерге мыңдағы рахмет, осы туысқандар басын қосып, той-тойлап, көршілермен еске алып, енді үйде өткізсек, сіздерде ешкім ештеңе демесе де, осы ел жұртпен бөлісіп, тойымызды ортақтасып отырмыз, мыңдағы рахмет, жүз жасаңыз, ауырмаңыз. Аман болыңызды, бала жарыңыз, неміңіз, қызым көріп жүріңіз. Рахмет. Көршілерімді аздағандыр. Сиқыңыз бар, соны тауып сәйтіп ұрсатыңызды. Ал қадырмен ағайын. Тоқан ата мен өлеңдетеміздің тойына келген. Болсын, жүзге келіңіз. Апа, бірге қартайыңыз, Тоқан ата келіңіз. Осындай достарыңыз көп болсын, құрдастарыңыз көп болсын, қартаймаңыз. Ұлыңыз, келініңіз, немерелеріңіз аман болсын. Қызығын көріңіз, той болсын әрқашан. Құтты болсын. Міне бағына басын, тойдың басын келіндер, қыздар, өлеңмен сізді сыйлап өлең айтып жатыр, оны әрқайсы айтамайды. Например, ризамын келіндеріңізге, қыздарыңызға, мен де сіздің бір келініңіз, келінің боламыз, білесіз ғой, біз бәлі-бәлі көрші болып отырмыз. Бүгін енді көршілеріміз кішкене аз болып қалды. Сондықтан айтпаймыз, үлкен кісілеріміз келе алмай қалды, жастар келеді. Бақыт болыңыз, бақытты апа болыңыз. Әже болыңыз, денсаулығыңыз мықты болсын, бала шағаңыздың қызығын көріп жүре берсін, жүре беріңіз. Қалғанына келіңдер айтсын, қалған келіңдер. Ал болар. Бұл келін сөйлесін. Бұл өше ұрпа сөйлей береміз ар. Жәлі, Нұргүл, ал заверші. Нұргүл, давай заверші. Аян залу, әкем. Құғанымыз қатылыс бүгінде. Бала шағаңыз жасап жатқан мерейтойыңыз, ауырмаңыз, денсаулығыңыз мықты болып, немерелеріңіздің арасында күліп ойнап жүре беріңіз, аға екеуіңіз, тілеген қартайыңыздар, келген қонақтарға рахмет, барлықтарыңызға денсаулық тілейміз. Ой, бәрекелді рахмет, мұнда бағаласын береміз. Тілеген тілектеріңіз қабыл болсын, жүректеріңізден иман, үйлеріңізден диван, дивандарыңыздан миман кетпесін деген тілек білдірем. Олай болса, ел аға өлең айтасын? Домбыра жоқ өнді? Домбырасыз айтасын? Домбыра керек. Ал, бәрекет, олай болса, естелік сөйлеп кетсе олайық.
Bizim alıp durabalımız efendim. Şöpte mi? Biraz. Ay barikeller. Olmasa bilip bilip kurşunlar. Nasıl kalmazlar ya sen kendinize. Құрметті ханымдар мен мырзалар, құрметті меймандар, рұқсат болса, назарларыңызды беріп аласыздар ма? Шоқан аға келіңізші ортаға, Шоқан аға. Көрсетті келіңіздерші ортаға, қошемет құрмет бізді қойыңыздар. Олма шапалақтарыңыз, қошеметтеріңіз. Ай, бәрекелі, Шоқан мырза, мына жердегі барша қонақтарды танисыз ба? Бәрін танисыз, енді сізді таныса, ол кісілер қошемет керек деп ойлап тұрмын. Ол кісілер сізді таныса. Шабалақ қойыңыздар, енді былай істейікші, сізге мына жақта 300 стол, мына жақта 300 стол тұр. Сізге жақындар қай жақта тұр? Кішкене жақынырақ болады ғой. Бәрі жақын, бәрі жақын. Енді бір тамаша ән салып көрейік деп тұрмын да, ән салып екі жақ болып жарысайық. Сіз қай жақты таңдайсыз? Оң жақ әлде сол жақ? Білмеймін, сіз заңыңыз кіші. Оң жақ таңдайсыз. Оң жақ таңдайсыз ба? Оң жақ, сіз кішкене екі қадам келе қалыңыз. Өшетте сіз қай жақ таңдайсыз? Басқа болып жоқ әлде сол жақ таңдайсыз ба? Кішкене жақын тұрыңыз. Енді құрметті ханымдар мен мырзалар, құрметті меймандар, мына жерде тұрған 300 стол, сіздер Шоқан ағаға қарайсыздар. Сіздер 300 стол Гүлшат ханымға қарайсыздар. Жақсы ма? Ол болса бірінші болып бізде Шәмшінің әнін шырқаймыз. Шәмшіні білеміз ба? Екінші болып Достар жайлы, үшінші Махаббат жайлы әнді шырқаймыз. Сіздер қосылмай отырыңыздар мына жақ шырқаған кезде. Сіздер шырқаған кезде сіздер қосылмай отырасыздар. Жақсы ма? Ол болса бірінші болып бастайтын Шәмшінің әні Шоқан ағамыздың командасы боласыздар. Ал кеттік ендеше Шәмшінің әнін шырқайық. Өзіңнен арыстым, ойымда танысың, жаңа өлмей тұрдым сен, жағаға тұрдым сен. Келді, рахмет. Тамаша. Жалпы тамақ іштіңіздер ма? Тамақ іштіңіздер ма? Тәтем, жалғыз өз айғайлап айтып отыр. Молодец. Тәте, қолыңыз көрмейсіз маған, иә, молодец. Жалғыз өз айтып отыр. Ал енді келесі болып шырқайтын әнді қалай шырқау керек екенін көрсетіп жіберейік ана кісілерге. Жақсы ма? Барыңызды салайық, тамақ іштіңіздер ғой, дауысыңыз шығарайық. Шәмшінің әні болсын. Кеттік. Балауса көздерің бәрі есте, шашында бантик байлаған. Өзгеріп кетіпсің бұл үнде, көргіне көз тастап ойламам. Өзгеріп кетіпсің бұл үнде, көргіне көз тастап ойламам. Әнді осылай айтып керек, ана, әкелер, үлкендер, жақсы ма? Дауысыңыз шығарайық кішкене, екінші, кішкене Шоқанға жақындай, сіздер қосылып бірге шыққаныңыз. Екінші ән, Достар жайлы ән болсын, барыңызды салайық, ал кеттік. Келесі ән Достар жайлы болсын, көрсетіп жіберейік, дәл жаңарып жатырмыз ба? Барыңыз салайық, қалдық.
Прям күшті, молодцы. Ал кеттік енді келесі ән махаббат жарын болсын. Сіздердің кездеріңіздегі ән болсын. Енді бұл кісілер түсінуге болады, махаббат сөйлеген үшін, қыз әмес махаббат. Ал енді біз махаббат туралы әнді қандай болатын көрсетпей, алып кетеміз. Жөн көріп отырмыз. Келесі кезекте осындағы жолдастарына тамаша ақ айтқызғанын берейік. Айдос, Мақпал, Марғұлан, Жанар, Нұрлан жұбайымен, Қанат жұбайымен, Мұрат жұбайымен, Бақытжан, Торғын, Арман, Марзия, Нұркен, Лаура деген ханымдар мен мырзаларды ортаға шақырайын. Келіңіздер, жолдастар, билеп-билеп көңілдірек келейік. Бірінші тілегімізді аңдап тастайық, содан кейін артынан билей жатамыз. Жақсы ма? Артынан билейтін боламыз. Ал келіңіздер, тілегімізді арнайық. Кімнен бастаймыз? Жолдастар? Кіріңіз. Лаура. Құрметті түрде отыра беріңізге, сіздердің жолдарыңызды бізге берсін. Тек кен сауықтарыңыз мұқты болсын. Қаз артынан жолдастардың артынан сіздерге артынап, ая олана деген әрі орындап берем, қабыл алыңызды. Құрметті қауым, Төлен Тәді Тоқана бүгінгі шешеміздің туған күні құтты болсын, 70 жас дейді. Кезінде оқып жүргенде біз енді серікпен жолдас болдық. Үлкен пирамида бар, сабақтан кейін барамыз. Төлен Тәтең талай шай ішіп түнімен. Кейін өмір өсіп, әзір әкім әр жерге қияға кетіп қалдық. Төлен Тәте бар жақсылық тілеймін сізге. Деніңіз сау болсын. Өсіп келін құтты болсын тоқынаға. Енді өсіп немереңіздің келін шөбере көріңіз. Бар жақсылық тілеймін. Солмайтын тойшылға ауым. Сәген қадамдарымызға нұржа ұсын. Ол енді өзіңіздің шешеміз. Жетпіске қолып жатыр екен. Жасыңыз ұзақ болсын, деніңіз сау болсын сізге тілеріңіз. Аға, тоқынар екеміз, сен қартайым. Ола сіздерге тек жақсылық жасын. Келіндеріңіз құтты болып. Тек шөберенің. Шөберенің қызына тоймай,
çaplap жүрө бериңиздер, дендериңиз сау болсун, жасап жаткан тойларыңыз кутту болсун. Чокан Жоке айгерим, ниеттерим кабыл болсун Алла. Ар кашанда тек осу өлөттө тек жакшылык. Жакшылыктан тек жакшылык жайылсын. Тойларыңыз той кыласыз. Ассаламу алейкум. Тәпес, туған күніңіз құтты болсын, ама 70 жасыңыз. Еліңіз сау болсын, аман болыңыз. Аға, ау. Бала шағаларыңыздың қызығын көр, аман есен шап қылып жүре беріңіздер. Немере шөбірелеріңіздің қызығын көріңіз. Шоқан сиыр, айгерім, сендерге рахмет. Аман болыңдар, бақытты. Сен сау болсын. Құрметті, бүгінгі осындай үлкен көңілді де жақсы бір отырыстың жаң мейманы болып отырған біздерге, енді бәрі себепкер болып отқан бүгін тәтеміздің мерейтойы екен. Мерейтойыңыз құтты болсын. 70 жас деген енді келгенде бар, келмегенде бар, бәрі арманда ғой. Енді 70-ке асып кеткендер де бар, 70-ке жетпегендер де бар. Сол 70 жас бәрлеріңізге бұйырсын бірінші кезекте. Одан кейін екінші, ананың, әке мен шешенің бақыты балада дейді ғой. Сол баланың бақыты сіздерде бүгін көрініс тауып отқан сияқты. Сіз солай өзім байқап отырым, бағанадан бері гүл шоқтарын алып, немерелеріңіз, шөберелеріңіз алдарыңызда тұрып, кішкене өздеріңізге бір себепкер болып, естеліктерін қалдыртып отыр. Осының өзі бір үлкен керемет, бір тосын сый болды сіздер үшін. Әрине сол бақытты орындалуы, әрине бала шағаларыңыздың бүкіл жақсылығын көру ғой. Сол көру әрі қарай жалғаса түссін, жалғасын тапсын. Екеуіңіз тең отырып, аға, тәте, осы бала шағаларыңыздың қызығын көре беріңіздер. Жан жақтан құдағиларыңыз кеп отыр, достары кеп отыр, бауырлары кеп отыр, туған туыстары кеп отыр. Бәрі осындай жарқыраған тойда отыратынға Алла тағала алдағы уақытта нәсіп етсін. Соның тойдың төрінде өздеріңіз отырыңыздар. Барша жұрт сіздерге де сол тойдың төрі сіздерге бұйырсын деймін. Сол үлкендеріңіз аман болсын, жастарыңызға жас қосып, бастарыңызға бас қосып аман болып жүре беріңіздер. Соған себепкер мына жастар сіздеріңізді ізбасарлар болып жүре берейік. Амандық саулықта тойда кездесіп жүруге Алла нәсіп етсін. Ал енді құрметті қауым, қонақтар, келген қонақтарымызға нұш болсын. Бүгін мінекей ата-анамыз, әке-шешеміз, атамыз бен апамыздың мерейтойы құтты болсын. 70 жасыңыз құтты болсын. Сіздер барда балаларыңыз, немерелеріңіз бақытты. Балаларыңыз, төрт құлағыңыз тең болып тұрғанда сіздер бақыттысыздар. Әрқашанда бір-бірлеріңізді осылай бақытты қылып, өмір жастарыңыз ұзақ болсын. Қос қанаттары балаларыңыздың қос қанаты ретінде ешқашан талмай, қайырылмай ұзақ жасаңыздар. Бұл кісілердің шаңырақтары, бұл кісілердің төрлеріндегі мерекелері сіздерсіздер. Сіздердің жолдарыңызды балаларыңызға берсін. Ақ самайлы, сары түсті ата апа болыңыздар. Мінекей биыл міне апамыздың 70 жасымен болса, бұл әулетке немере келін түсіп жатыр екен. Келіндеріңіз құтты болсын. Мына үш ата мен махаббат сияқты құтты келін болсын, береке болсын. Тек қана сіздерге жақсылық, қуаныш, береке осы шаңыраққа тілеймін. Келген қонақтар сіздердің үйлеріңізде той болсын.
Жақсыларымен жайсаңдар, осындай көңілкемен әрмен қарай тамаша ақтілектерімізді жалғастырайық. Келес тілекті арнап беретін осы жердегі балалары, немерелерді ортаға шақырайық. Шоқан ағамызбен Гүлшат ханым бастаған Серік Махаббат, Ерке Бұлан, Айгерім, Алмаз, Айжан, Айдана, Нұржан, Айнұр, Шыңғыс, Нұрдәулет, Мұқай, Тимош, Айша деген ханымдармен мысалар. Келіңіздер, билеп-билеп, көңілдірек келейік. Ал кеті, қошымет болсын, осы өлеттің балаларына, немерелерге, үйде, шам! Ай, жарайсы! Бауыр десе күлігім, бұрын тұрға, өзің өзі көмілім, шамып тұрға, ей ағайын сана болса сұйласа, ала болса арамыз, сұйтыға, бауыр пенімді
Бәрекелі рахмет. Үлкендерінен бастап кішкентайларына дейін бейсі. Көрдіңіздер ма? Ал, микрофонды ұсынайын, артылегімізді арнайық. Сүретке түспейміз, тілек айтамыз келіңіздер. Кішкен бері жақында. Кімнен бастаймыз? Шоқан ағамыздан бастаймыз ғой? Келіңіз. Құрметті той шылқауым, сіздерді көргеніме өте қуаныштымын.
осындай қуанышты жиындарда болашақта да жүздесе берейік. Алапа, сізді туған күніңізбен шын жүректен құттықтаймын. Өмір жасыңыз ұзақ болсын, сіздің жасыңызды бізге берсін. Мен жан жармалмасты осылай тәрбиелегеніңізге мың да бір алғыс. Әрқашанда езуіңізден күлкі кетпесін. Сіз бізге үлкен үлгісіз. Сол себепті денсаулығыңыз мықты болсын. Бар туған күніңізбен құттықтаймын. Сізге осы дүниедегі бар жақсылықты тілеймін. Жасыңыз жүзге жетсін, атамекелеріңіз әрқашан біздің жанымызда. Әрден ал сайын, туған күн сайын келіп, біз сіздерге барып, әрқашан өстіп бірге жүре берейік. Жүз жасаңыз, бақытты болыңыз. Келген халыққа үлкен рахмет. Апа, туған күнің құтты болсын. Ешқашан да ауырмаңыз. Денсаулығыңыз мықты болсын. Атам екеніңіз әрқашан күліп жүрдеріңізді деймін. Туғаныңыз құтты болсын. Апа, туғаныңыз құтты болсын. Өстіп бізбен ұзақ өмір сүріңіз. Жүз жасаңыз, жүз жасты тойыңызды тойлай өстіп. Атам екеніңіз бізбен бірге бақытты өмір сүріңізді. Ауырмаңыз, туғаныңызбен. Аспаныңыз ашық болсын, ешқашан ауырмаңыз естіп, күнде тойыңызға келе берін, туғаныңыз құтты болсын. Аспаныңыз ашық, атам екеніңіз жүзден ар жасаңыздар. Апа, туған күн мен туған күнің құтты болсын, аспаның ашық келе болсын. Апа, туған күнімізбен, туған күнімізбен жақсы болсын, ауырмаңыз, жүз жасаңыз. Ай, бәрекелді, періштелерді осы кісілердің тілектері қабыл болсын. Енді өткенде осындай тойда, осындай кішкентай жігіттерді шақырып алып сұрап отырмын, өскенде кім боласың ба деп. Біреу айтады, мен өскенде мынандай жігіт айтады, мен өскенде бастық боламын дейді. Біреу мен өскенде директор боламын деп отырмын, мен өскенде әкім боламын деп отырмын. Қастарынан мынандай кішкентай қыздар екен, сен кім боласың десем, білмеймін осылардың біреуіне тиіп алатын шығармын деп қоямын. Осы періштелердің тілегі қабыл болсын. Бір естелік түсірген солай, тойдың басында түстік, до и после болсын. Тойдың аяғында бір солай естелік түсірген болсын. Жиналып тұрып алыңыздар, қанекен. Ал камераны қарап жіберіңіздер. Тамаша көңіл күймен биле бағыттасырған басына жаңа сәт келіңіздер. Құрметті ханымдар мен мырзалар, құрметті меймандар, құрметті қазақ елі. Рұқсат болса, шат-шадыман көңіл күймен шынайы кештің келбетіне қарап тұрып, шіркін-ай деген сөзді еріксіз айтасын. Себебі үйлесім мен ұйымшылдық, қонақжайлық пен дарқандық аңқыған бүгінгі кеш керемет деңгейде өтті деген ойдамын. Той иелерінің даладай пейілі мен кеш қонақтарының толағай мейірімі жаныңда елжіреді әрине. Дегенмен де жүйдік уақытқа жүген салалмаймыз, сол үшін де алаңдаймыз. Біз бұл жерде ертеңге дейін алмаймыз. Сәлден соң керемет кешті амалсыз тәмамдаймыз. Қыз беріп алсамыз, келсеміз, барсамыз. Дәл қазір біреуге тойдың кезегі болғанмен, ертең біреуге қойдың кезегі болуы әбден мүмкін. Сондықтан да дәл қазір той иелерінің елге деген ерекше лебізі болса, айтар алғысы болса тыңдасақ деп отырмыз. Сіздердің құрмет қошеметтеріңізбен ортаға той иелерін ағамызбен анамызға шақырайық, келіңіздер. Қошемет құрмет көрсетіп қойыңыздар, анықтағайын. Топан аға, көленді ана. Жасын жайы ау, көрмелен, көрмелен.
келді, жарайсыздар, рахмет, мыңда бір алғыс білдіреміз. Орындарыңыздан тұрып, сыйлап жатқандарыңызға мың алғыс. Дастархан басына жайғасуға рұқсат. Құрметті той иелері, қаншама жылдар аңсап, қаншама апта дайындалғанын бірақ сәтте өтеді екен. Бізде қалатыны не? Жақсылардың жанымызға жиналып, бізге тілеген жақсы тілектері. Қазақ айтады, адам бақытты болмайды, адамның тек бақытты сәттері ғана болады дейді. Өмірлеріңіз тек қана бақытты сәттерден ғана қалсын деген тілек менен болсын. Ол басылысында жиналған көпшілік қауымға, туған туыс, дос жаранға айтары алғыс лебіздеріңіз болса, бүгінгі кештің түйін сөзін өздеріңіз арнаңыздар. Құрметті ханымдар мен мырзалар, тыныш сақтап тілектің дәрі. Ер адам бірінші сөйледі ғой тәртіп бойынша. Бірақ енді бүгін мына кісінің юбилей болған осы. Құрметті қонақтар, келген қадамдарыңызға мұқтажсыз. Балаларды сыйлап келгендеріңізге, сізге жетпісте келістердің алдарыңызда тұрған балалардың арқасында. Жетпісен былай қарасаңыз көз ашқанған өте шықты, бірақ өткен өмір өкініш жоқ. Тауға жақсы. Жақсы. Бұйырта балаларымыз өсті, ағайсы бір-бір үйесі болды. Немерелер өсіп келе жатыр енді. Ата-ананың қуанышы да несі. Мерейге бала ғой енді. Осы міне балалардың арқасында мінекі сіздердің алдарыңызда шығып тұрмын, той жасап жатыр. Балаларға үлкен рахмет. Ұйымдасып осындай тірлік жасағанына, енді ол айырып әрине әйел адамның негізгі жұмысы ғой, әйтпесе ер адамдар келіндеріме рахмет, қызыма рахмет, мына тойды ұйымдастырғандарына үлкен рахметімді айтамын. Енді жел соқса, қатты соқса ық болатын шал бар енді, ол Қытайға тауба деймін енді. Енді ауызымыздың барынша сөйлеп, аяғымыздың барынша жүріп жатқан осы кісінің арқасы ғой енді. Оның кейін енді менің өзі үш бауырым бар. Сіз енді үш бауырым әрқашанда менімен бірге енді. Ол шешеміздің тәрбиесінен де шығар. Және де ол жолдастарының жақсы болып кездескеніне. Тауба екі келін, бір жеңгем бар. Қашанда бірге енді. Оларға үлкен рахметімді айтамын. Жолдастарымыз ыңғайына келеді. Үлкен рахмет айтамын. Осындай бауырларым, осындай адамдардың кездескеніне қуаныштымын. Енді вот балалардың арқасына міне біраз құда жекжат болдық. Алыстан міне ол жамбылдан, жамбыл деген өшеуден қанша километр? Бір 800 километр жол құдағы келді. Кәрі жасына қарамай, жолдың қиындығына қарамай, құдағы сізге үлкен рахмет. Еркештің әпкелері келіп отыр. Үлкен рахмет. Жолдың оңай емес, сіздердің келген қадамдарыңызға нұр жаусын. Құдаларым айтады. Міне ауылдағы құдам, міне тоқан құда, ескі құда енді. Ескі құда сырымызды білетін, сырымызды білетін құдамыз келгендеріңіз рахмет. Міне көрші класстастарым, міне қайғылында жерге тегістен класстастарым, міне бір қатары келмей қалды. Сырттағылардың шындығында шақырмады. Жол жүреді және мына тұрғын ауру бар деген сияқты сырттағыларды көп шақырмады. Ауылдағыларда толық емес, енді болып келмегендері енді реніш жоқ. Жағдайлар болмаған шығар, келгендеріңізге көп рахмет. Жақсылықта, амандықта Құдай жүздесуге нәсіп етсін сіздермен. Көршілеріңіз, ежелгі көршілеріңізге. Мен біз Нәден аға, біз көшіп келгенде Нәден аға қате жұмыс жасайды екен, Нәден аға өте жас еді. Содан бері көшіп болып келе жатырмыз. Шай дескен жоқпыз. Аға тәте бізді құрметтейтін. Міне кейінгі балалар соны көріп, оларды бізді құрмет тұтады. Мен енді келген жерімде өзімше ойлаймын, сыйлымын деп ойлаймын. Өйткені мен келген жерім, атым төленді ғой, бірақ мен төкен дейтін. Үлкендер, енді кейінгілер аға тәте дейді. Енді ол енді мен енді қатты сыйлайтындығым деп ойлаймын енді. Кеше өмірден өтіп кеткен ләззат сіңлім, қайын сіңлім мені шеше дейтін. Енді шеше деген бағалаған енді мен енді жоғары тұтқан деп ойлаймын енді. Енді тағы енді кімдерді айтпадым, енді балалардың жолдастары рахмет.
атата алмай калган тилеп отур эжемеңдер. Баарыңарга рахмет басым дегени келгендериңизге. Дендерге саулык берсин, баштарыңызга амандык берсин. Осындай той ар шаңыракта бола берсин. Эң гана жакшылыкта кездешебиз. Аман болуңуз. Той десе, кубастыгын айтып айтат болот. Бұрын мен солай болған ғой. Енді осы күні жаңағы айтып кетті ғой келмегендердің жағдайы. Келіп біраздары телефонмен звондап жағдайларын айтты. Кейбіреулер келіп ауыздарлар қойып өздерінің жағдайларын айтты. Енді ол әркімнің өз жағдайы біледі ғой. Мәселе жағдай болғанда денсаулықтары өзімді қатарластың бәрі сондай әңгімелерін айтты. Енді олар біз келмек деп күнге ренжімейміз. Келгендеріңізге мың да бір рахмет. Енді мына тойды басында мен жасы той болғанда мына 5 жыл ғой енді былай аса үлкен той емес. Жаңа мен айттым ғой мына кішкене тоқтата тұрсақ жазға қарай өткізсек сол жайлауға барып палатаның бәрін төсеп тастап сол жерде отырып біраз кәдімгі қазақтың тойын жасасақ деп ойлағанмын. Сөйтсем балалар қой бермеді темірді қызғанда соғамыз деп соныменен сіздер бүгін міне әлгі көп болып отырсыздар мына бесікке. Ол енді мына айтып жатыр ғой қайсы шықса да балаға рахмет. Балаларға көп көп рахмет. Той жасап бере алмай жатқан тағдайларды бар елдердің оған қарағанда мың да бір рахмет. Басымызды иіп рахмет саған туғаным. Ол енді той деген жақсы нәрсе. Мысалы ағайындар жаңа айтты ғой жамбылдан келіп жатыр, мысалы жаркенттен келіп жатыр жаңағы балалар енді ыңғайы барлар жаңағы келе алатындар келе алмайтындар жаңағыдай айттым ғой келе алмай қалған. Ал енді осы алыстан ат терлетіп келіп біздің осындай жақсылығымызға ортақтасқандарымызға мың да бір рахмет. Ана жамбылдан келу деген оңай нәрсе емес шыны керек. Біраздан кейін отыра отыра мына жерде жалғыздықта кетесің. Одан бері Алматыдан бері жүру керек. Міне сондай қиындыққа шыдап біздің осы жақсылығымызды бөлісуге келген бәрлеріңізге мың да бір рахмет айтамын. Оныменен жаңағы әлгі тойда айтып кетті ғой былай былай жаңағы кішкене ыңғайлап шақырдық деп. Ал енді құдай аман шығыңыз мен биыл келін алып өткенде жұлқындым ой давай той жасайық деп. Сөйтсем той жасау деген оңай нәрсе емес екен. Ол жұлқынып дүние бар бірақ келтіру керек ол жүгіру керек келу керек балаларымдар жұмыста соны. Ал енді сол жаңағы жерде келінді де көрсетіп кетті. Мен өзім бәрілеріңіз сіздерге осы ағайынның бәріне көрсетіп тұрып ризашылығын алайын деп ойлағанмын бірақ енді ыңғайы келмеді. Бірақ енді осы бұл кісі жетпіс келген болса мен оның арғымын енді осы құдай аманшылығын берсе жайлауда үлкен тойда кездескі жатсын онда келіңіздер. Мұны осы отырған бөтен адам жоқ бұл жерде сондықтан бәрілеріңізді атап шақырмаса да осы жайлауға той болады дегенде домалаңыздар жоғарыға жастық бола берсін. Мына бәрілеріңізге денсаулық тілеймін. Бастың амандығы денің саулығы керек. Бас аман болса денсаулық болса жайлауға да барамыз қырға да барамыз ойға да барамыз солай ма? Бәрілеріңізге көптен көп рахмет. Той той боласын бәрінің үйінде осылай той болсын үрілдетіп аман есен
жақсылықпен кездесуге Алла жазсын. Мына пәле ауырдан құтылса, жайлауға кездесемін. Бәрекелді, атам қоймайды, жайлауда той жасайды бұйыртса. Жайлауда тойға дайындалыңыздар. Әмен, мына негізгі тойдың жүрсіз тамадаға байланысты ғой. Тамада балама көп-көп рахмет айтамын, өзім баламын. Неге менде рахметімді айтайын. Көп-көп рахмет төке. Кәдімгі қайтта тамада болсын енді. Өлі. Рахмет. Ерғалаңыздар, бұл нағысын сөйлем, дәл бастырайын. Тамадан үшінде тамада бар. Мынау екіде бір гүл ашынбаған бала, өзіңіз бала. Ал енді Берғалаңыздар, қазір мынандай жүргізіп тұр, бұл тапталып, ойланып, мықты мынандай тамада болады. Мен өткенде бұны осындай деп ойламадым, жасыратын жоқ. Әйгім еткенде келін тойын осы балама тапсыратын едім. Ендігі той, ендігі тойды бұдан да жақсы басқа береді деп ойлаймын. Бәрекелді, кетпей тұратырыңыздар, бір минуттана уақыттарыңыз бөлсеңіздер. Құрметті қанымдар мен мырзалар, құрметті той иелері, сіздер бізге алғыс айтып жатырсыздар ғой. Керісінше, біз сіздерге алғыс айтамыз, осындай кешті тізгіндеуге бізге мүмкіндік бергендеріңізге мың алғыс. Олай болса, құрметті қанымдар мен мырзалар, ілгеріде мен сияқты бір жігіттің қасына келіп әкесі сұраған екен, балам, бұл өмірде сен мықтысың ба, әлде мен мықтымын ба десе, баласы ойланбастан әке, бұл өмірде мен мықтымын деп жауап берді. Әкесі ойланып қалып, балам, қалай сонда? Бұл өмірде сен мықтысың ба, әлде мен мықтымын ба деп екінші мәрте сұрақ қойса, баласы тағы да ойланбастан әке, мен мықтымын деп жауап берді. Әкесі ренжіген күйімен 40 қадам жерге барып, балам, соңғы рет сұраймын. Бұл өмірде сен мықтысың ба, әлде мен мықтымын ба десе, бұл жолы баласы әке, бұл өмірде сіз мықтысыз деп жауап берді. Сонда әкесі, жаңа сенің қасында отыр едім, сен мықты едің ғой. Сенен алыстап едім, неге мен мықты болдым десе, баласы айтып, әке, мен сіздің қасыңызда мықтымын. Сіз менен алыстаған кезде, мен өзімнің әлсіз екенімді сезіндім деген екен. Біреулер әкелерінің бар болғанын армандайды. Біреулер әкелерінің бай болғанын армандайды. Бар болып, нар болып жүрген әкемізге бір қошемет қойыңыздар. Және де осындай тамаша кеште аналар жайлы айтпай кетсе болмайтын шығар. Құрметті ханымдар мен мырзалар, анамыздың туған күні ғой. Тағдырың байланысқан баламенен жолыңды тосып барар даламенен. Аяла, бойыңда бар сезіміңмен аяла асылыңды ана деген. Анадай болсын бізге кімдер алаң. Барбықай, бір қуансын деген аң. Бұл өмірде шын бақытты бола алмайды анасын құрметтемей жүрген адам. Аналар, биік-биік төрденсіңдер. Қызықты, шындықты да көргенсіңдер. Ақ жаулықты аналарым аман болса, әлі талай бесікті тербесіңдер. Әйелдерден пайғамбар шықпағанмен пайғамбарыңды да туып бергенсіңдер. Есімдерің шежіреде қалмаса да, шежіреңді таратқан сендерсіңдер деп төленді анамыз үшін бір қошемет қойыңыздар. Құрметті ханымдар мен мырзалар, құрметті меймандар, біреулер білсе, біреулер білмейтін шығар, біздің қазақ математик екен ағай. Біздің қазақтың кез келген мақал мәтелдерін алып қарайтын болсақ, тұнып тұрған математик екен. Мысалға, бір бас екеу болсын дейміз. Математика. 100 теңге болғанша, 100 досың болсын дейміз. Бұл да математика. Бас екеу болмай, мал екеу болмайды деген бар. Бұл да математика. Математикада 4 амал бар екен. Қосу, алу, көбейту, бөлу. 2 жас қосылса, бұл қосу болады екен. Біреудің қызын алса, бұл алу болады екен. Қуанышты бөлісіп ағайын туысқандар жиналады. Бұл бөлу болады екен. Екі жас қосылғаннан кейін қазақтың санын көбейту керек, бұл көбейту болады екен. Біз 5 сағат той жасасақ, туған туысқандарымызға есеп береміз. 5 уақыт намаз оқысақ, Аллаға есеп береміз. Мінекей қазақтың бар өмірі математика екен. Біз 40-қа келсек те, 50-ге енсем дейміз, 60-қа келсем дейміз, 70-ке келсем дейміз, 80-ді көріп, 90-ға төнсем дейміз, 100 жасқа келіп, бала шағаны үйлендіріп, немерені иіскеп, шөберені көрсем дейміз. Содан кейін барып армансыз, мақсатсыз бұл өмірден өтсем дейміз. Осында отырған барша қауым Аллаға тағала сіздерді армандарыңызға, мақсаттарыңызға жеткізбей, бұл өмірден әкетпесін деген тілек менің болсын ендеше. Ал бәрекелді, құрметті ханымдар мен мырзалар, талай қырды астым, талай белді бастым деп тұрғой бір қазақ. Сол кісі айтпақшы, талай қызықты сәттер өткен шақтың еншісінде қалып кете барды. Бар қиындық осы ұйқы көрмей, күлкі көрмей осы кешке деп дайындалған той иелерінде, сол той иелеріне алғыс білдіріп бір қошемет айтшы болам. Және де осы той ханымыздың
басшылығына Асел апайымызға алғыс білдіріп, официант қыздарға алғыс білдіріп бір қошемет қойыңыз. Және де сіздерді естелік суретке түсіп жүрген біздің өнердегі өмірдегі бауырымыз Айбек және де Гауһар әпкемізге бір қошемет қойыңыз. Және де құрметті ханымдар мен мырзалар, сіздерге тамаша әуендерін қосып, тамаша сіздерді әуендерге билетіп жатқан менің өнердегі өмірдегі інім, бауырым, маэстро Арсен ұлдарыңыз және де мен, Тамада Сәкен, біз Басши ауылының ұлдарымыз. Бізге бір қошемет. Тәкіп бар дүние, бізге де бір қарашы. Танимысың сен бізді, біз Басшидің баласы, біз Басшидің баласы. Ай, бәрекелді. Үйлеріңізге айтпарыңыздар, басшийский тамадалар Тоқан ағамыз бен Төленді ханым тойын басқарды. Ол болса, құрметті ханымдар мен мырзалар, құрметті меймандар, дәл осындай қазақтың тойы бітпесін. Бейбітшілігіміз мәңгілік болсын. Аллам бізді осындай қуанышымыздан айырмасын. Жаманымызды жасырып, жақсымызды асыруларыңызды сұраймыз. Жаңылмайтын жақ, сүрінбейтін тұяқ болмайды. Қате кемшіліктер кетіп жатса, кешіріммен қарарсыздар деген үміттеміз ағайын. Ол болса, құрметті ханымдар мен мырзалар, бұл тойдың соңы емес, келесі тойдың басы деп алдарыңызға той бастарды тартып өткенді жөн көріп отырмыз. Сіздерге де осы той жұғысты болсын деген ниетпен той бастар. Қабыл алыңыздар, қарсы алыңыздар. Ортаға той бастар келген кезде ел адамдар орындарынан тұрып кететін әдет бар ғой. Рұқсат болса, бісмілләһ деп бастадық, әлхамдулилләһ деп аяқтайық, содан кейін той бастарымызды асықпай ашайық, сарықтарымызды пакетке салайық. Рұқсат болса, құрметті ханымдар мен мырзалар, бісмілләһ деп аумин деп бастайық алайықшы көлдегі қазыналы қарттарымыздан, содан кейін бірақтырайық, рұқсат болса. Құда, Тоқан атамыздан аумин деп аталайық. Аумин, ал ата контрольный бата. Аумин. Аумин. Әуелі Құдай аңдасын, қызыр келіп қолынасын. Еш жаманы қолынасын. Бүгінгі жасап атқан төлінде Құда келмен Тоқанның қорқалы той құтты боп, бақыт береке орнасын, дастарханына байлық берсін, дендеріне саулық берсін. Ойдағы, қырдағы туған тұзғанын бәрі аман болып, немере шөп шөптің бәрі қызығын көріп, заманымыз да коронавирустан шалтып өтіп келеді. Аумин! Аумин! Рахмет! Дастарханда қасықпен келді қалсын, қалған бәрін пакетке салып алыңыздар. Ұрында қол уақыт жемесіне, шағам жоқ, сау болыңыздар демесіне. Ардақты алаш ел аман болсын, ағайын өрістенше, келесіде. Келесіде сенше, аман, сау болыңыздар. Арқасында басымда тұрады әргіз бақ қонақта. Шықсам да қиял жетпес қияға бір, ойына жақсылығым жияла жыр. Зар болып жананасын бір көруге, аз бекен мұңайған қыз жылаған ол.
ақ жаулығын әппәк әппәк айналдым пейіліңнен қардан әппәк анашым ақ баданың арқасында басымда тұрады әркез бақ қонақта Әппәк, әппәк үлгетем пейіліңдей көпке мақта қасымда сыланым өзің барда басымда тұрады әркез бақ қонақта анамның ақ жаулығы әппәк, әппәк айналдым пейіліңе қардан әппәк анашым ақ батаның арқасында басымда тұрады әркез бақ қонақтан